Саламатсыздар ма, балалар. Балалар, бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы, яғни ОБТ-ның бірінші сабағы, немесе нөлінші сабақ десек те болады, кіріспе сабақ. Бүгінгі сабақта біз физикалық шамалар, өлшем бірліктер толық соны түсінетін боламыз. Және формуланы түрлендіріп түсіндіремін. Өлшем бірліктердің қысқартылуы, яғни үлкен өлшем бірліктер, кішкентай өлшем бірліктер қалай қысқартылып жазылады? Соны түсіндіремін. Үлкен және кіші сандарды ықшамдауды түсіндіремін. Дәрежемен жұмыс жасауды үйретемін. Және есепті шығару, берілгенін жазу алгоритмін, есепті қалай жазуды үйрететін боламын. Енді дәптерлерімізге осы алтауын жазып алайық, балалар. Әрі қарай сабақты жалғастырамын. Физика – табиғат құбылыстарын зерттейтін ғылым. Кез келген құбылысты не дене қасиетін сипаттағанда, сол құбылыстың мән-жайын не денелердің қасиетін сипаттау үшін сандық сипаттама береміз. Қараңыздар, тас, я? Но бірінші сурет тас, екіншісінде бөлменің іші. Біз осы тасқа, тастың үлкен, кішкентай, ауыр, жеңіл екеніне сандық сипаттама беруіміз керек. Осылайша физикалық шама физикада енгізілуге тура келеді. Мысалға, массаның тығыздығы 1000 килограмм бөлінген метр куб деген сияқты. Бөлменің ішінің ұзындығы мысалға 3 метр, мысалға ені 4 метр деген сияқты сандық сипаттама беруіміз керек. Немесе сонымен қатар мынау дене мысалға мынау бұралмақты айналып атыр. Айналдырған кезде бұл дене қанша күш жұмсады? Күш жұмсады. Және магазинге барған кезде, мысалға мына 4-ші суретте, біз шекер, мысалға қанша шекер беруіміз сұраймыз, 1 килограмм ба, 2 килограмм ба. Сондықтан бізге міндетті түрде мынау жаңағы шекердің жаңағы салмағын, мәнін сипаттау үшін бұған сандық сипаттама беруіміз керек. Немесе дене қозғалып келе жатыр мына 5-ші суретте. Дене қанша жылдамдықпен жүрді деген сияқты сандық сипаттама береміз. Мысалға, жылдамдығы қандай деген сияқты. Ұшақтың жылдамдығы қандай екен? Ұшақ тез жете ме, аз жете ме деген сияқты кез келген құбылысқа сандық сипаттама беріп жатырмыз, иә? Немесе, мына бөлменің температурасы ыстық, немесе мынау жаз мезгілі, мынау қыс мезгілі, жазда ыстық болады, температура осындай болады, қыста салқын болады, температура осындай болады, мысалға там 5 градус болады деген сияқты, әйтеуір сандық сипаттама береміз. Міне, осындай жаңағы мән-жайдың салдарынан физикада физикалық шамалар енгізуімізге тура келеді, енгіземіз. Осыдан физикалық шамалар енгіземіз. Балалар, енді әрбір физикалық шаманы айтқан кезде біз физикалық шамалардың символдары болады, яғни символдармен белгілейміз. Мысалға, бір әріппен белгілейміз. Мысалға, заттың тығыздығын белгілеген кезде тығыздықтың өзінің ро деп аталатын символы болады. Біз мысалға тығыздық деп жазып жүрмейміз ғой, жай ғана ро тең, яғни ро уже заттың тығыздығы екен біз айтып жатқанымыз белгілі болады. Немесе бөлменің ұзындығы, мына екінші суретте бөлменің ұзындығы. Ұзындығын немесе енін белгілеуіміз үшін L, бұл ұзындықтың жаңағы символы немесе белгіленуі деп айтамыз. Яғни әрбір физикалық шаманың өзінің белгіленуі болады. Мына жерде күш, күштің белгіленуі F әрпімен деген сияқты. Мына жерде масса, массаның өлшем бірлік M әрпімен. Мына жерде жылдамдық, 5-ші суретте жылдамдықтың әрпін V әрпімен деген сияқты. Және мына жерде ұшақ, ұшақтың жылдамдығы V әрпімен. Мына жерде температура, температураның әрпін T деп. Осылай әрбір физикалық шаманың өзінің белгіленуі болады. Әрбір сабақты өткен кезде тақырыпқа сәйкес әрбір физикалық шаманың белгіленуін мен түсіндіріп жаттап отыратын боламыз бәріміз бірге. Балалар, жаңа біз айттық, иә, мына жерде мысалға тастың тығыздығы болатын болсын, ро болатын болса, әрбір өлшем бірліктің, әрбір физикалық шаманың қасында міндетті түрде өлшем бірлігі жүреді. Мысалға тығыздықтың өлшем бірлігі килограмм бөлінген метр куб, ұзындықтың өлшем бірлігі мысалға метр, күштің өлшем бірлігі ньютон деген сияқты. Бұл өлшем бірліктерді де біз қысқартып жаза аламыз. Немесе массаның өлшем бірлігі килограмм деген сияқты. Әрбір килограмм, әрбір өлшем бірліктің, әрбір физикалық шаманың қасында міндетті түрде өлшем бірліктер жүреді. Мысалға температураның өлшем бірлігі градус Цельсий деген сияқты.
жылдамдықтың өлшем бірлігі метр бөлінген секунд, немесе километр бөлінген сағат, мысалға мына ұшақтың жылдамдығын айтқан кезде, үлкен жылдамдықтар айтқан кезде, әрбір физикалық шаманың қасында өзіне тиісті өлшем бірліктер болады. Және бұдан кейін біз есеп шығарған кезде, мысалға физикалық шаманы айттық па, тығыздық бізде 10-ға тең болса, қасында міндетті түрде оның өлшем бірлігімен айтатын боламыз. 10 килограмм бөлінген метр куб. Масса жайлы әңгіме кетті ма? Масса, мысалға, там 5 килограмм деген сияқты, немесе 5 тонна, немесе 5 центнер деген сияқты, әр бір физикалық шаманың қасында өзіне тиісті өлшем бірліктер жүреді. Және сол өлшем бірліктерге қарап, біз қай физикалық шаманы біз айтып атқанымызды ажырата аламыз. Мысалға, килограмм болса, килограмм массанка, олай болса, бізде масса беріпті деген сияқты. Мысалға, ұзындық берілетін болса, 6 метр, 7 километр деген сияқты. Так, есеп километрмен беріп, значит, бізде біз ұзындықтың әңгімесі болып жатыр. Ұзындық берілген екен деген сияқты, өлшем бірліктеріне қарап, біз оның қай физикалық шама екенін ажыратып алатын боламыз. Сонымен балалар, біз физикалық шамалар не екенін білдік, және өлшем бірліктер не екенін білдік. Әрбір физикалық шаманың жанында өлшем бірліктер жүреді. Мен енді өлшем бірліктердің үлкен, яғни еселенетін және кіші бөлінетін өлшем бірліктерімен таныстырғым келіп отыр сіздерді. Мысалға, массаның үлкен өлшем бірліктері болады, иә? Үлкен өлшем бірліктеріне мысалға тонна. Тонна немесе қысқаша Т деп жазамыз. Және центнер. Ал енді массаның кіші, яғни бөлінетін өлшем бірліктер болады. Ол, мысалға, грамм, немесе миллиграмм деген сияқты. Миллиграмм деген сияқты. Ұзындықтың, немесе жолдың үлкен өлшем бірліктері километр. Ал кіші өлшем бірліктері миллиметр, сантиметр деген сияқты. Жылдамдықтың үлкен өлшем бірліктері километр бөлінген сағат, ал кішкентай өлшем бірліктері миллиметр бөлінген секунд деген сияқты, әйтеуір жылдамдықтың да кішкентай өлшем бірліктері және үлкен өлшем бірліктері болады. Енді мен айтайын деп отқаным балалар, есеп шығарған кезде бізде мысалға есебіміз егер массамыз килограмменен, ұзындығымыз миллиметрмен берілетін болса, барлығын бір жүйеге келтіріп аламыз. Жүйе деп отырғанымыз, барлығын негізгі өлшем бірлікке келтіріп аламыз. Массаны килограммға, ұзындықты метрге, жылдамдықты метр бөлінген секундқа. Осылай, барлық, мысалға, есепте масса да берілді, жол да берілді, жылдамдық та берілетін болса, үш түрлі, біреу үлкен мәнмен, біреу кішкентай мәнмен берілетін болса, біз оны негізгі өлшем бірлікке айналдырып аламыз. Әрбір физикалық шаманың өзінің негізгі өлшем бірлігі болады. Өлшем бірлігі. Біз алдағы сабақта әрбір тақырыпты өткен кезде, мысалға жолды өтетін болатын болсақ, оны қасына міндетті түрде негізгі өлшем бірлігін мен түсіндіретін боламын. Және есеп шығарған кезде осы негізгі өлшем бірліктерге келтіріп отырамыз. Балалар, соныменен әрбір физикалық шаманың белгіленуі болады, және белгіленуінің қасында өлшем бірліктері болады. Енді өлшем бірліктер, негізгі өлшем бірліктер, яғни әрбір физикалық шаманың негізгі өлшем бірліктері болады. Уақыттың негізгі өлшем бірлігі секунд, жылдамдықтың негізгі өлшем бірлігі метр бөлінген секунд, массаның негізгі өлшем бірлігі килограмм, жол немесе ұзындықтың негізгі өлшем бірлігі метр. Егер де тағы қайталайын, есепте бізде негізгі өлшем үлкен өлшем бірліктерінің үлкені немесе кішісі берілетін болатын болса, оны біз негізгі өлшем бірліктерге айналдырамыз. Мысалға, есепте сағатпен берілетін болса, оны біз секундқа айналдырамыз. Мысалға, бір сағат берілетін болса, секундта бір сағат неше секунд бар? 3600 секунд айналдырамыз. Егер жылдамдық, мысалға, метр 36 км сағатпен берілсе, оны біз метр секундқа айналдырамыз. Яғни
36 километр сағатта 10 метр секунд бар деген сияқты. 10 жылдамдықты айналдырудың мен алдағы уақытта сіздерге тағы да түсіндіремін. Масса мысалға тоннамен берілетін болатын болса, мысалға 1 тонна берілетін болса, 1 тоннада 1000 килограмм бар. Осылай айналдырамыз негізгі өлшем біріктеріне. Ұзындық мысалға 1 километр болатын болса, 1 километрде 1000 метр бар деген сияқты есеп шығаратын кезде осы негізгі өлшем біріктерге айналдырып отырып шығарамыз. Немесе бір жүйеге келтіріп, алдағы уақытта жүйеге келтіру дегенді мен әлі түсіндіремін. Мысалға балалар қарандыр, мына бір есепті, ең оңай есепті талқылайық. Дене 5 метр қашықтықты 3 секундта жүріп өтті делік. Мысалға қараңыздар, дене 5 метр қашықтықты. Бізде метр, я? 5 метр, метр нен өлшем бірлігі? Метр жолдың өлшем бірлігі қашықтықтың. Олай болса, қашықтықты қандай әріппен берілетін едік? L немесе S пен, я? S берілікті бізге деп түсінетін боламыз. 5 метр екен. 3 қашықтықты 3 секундта, 3 секунд. Секунд ненің өлшем бірлігі? Секунд уақыттың өлшем бірлігі. Олай болса, бізге уақыт беріліпті. 3 секунд деп тұр. Жүріп келе өтті. Дененің жылдамдығын тап дейді. Бізге нені тап деп тұр дейді. Жылдамдықтың символы қандай еді? Яғни берілгені V әріпімен белгілейміз. Міне, есепті шығарған кезде осылай шығарамыз. Алдағы уақытта қазір мен есептің берілу, шығару, жазу алгоритмдерін түсіндіремін. Бірақ қазірше негізгі есеп берілген кезде міне осылай шығаратын боламыз. Ең бірінші бізде берілген жазып алу керек, білуіміз керек. Ал берілген біз физиканың қалай берілгені білмесек, өлшем бірлігін білмесек, біз есептің берілгенін жаза алмаймыз балалар. Сол себепті әрқашанда есеп шығаратын кезде өлшем бірліктерін және белгіленуін, физикалық шаманың белгіленуін біліп жүретін болсақ, біз берілгенін оп-оңай жазып, формулаға сәйкес есепті шығаратын боламыз. Балалар, бізде келесі түсіндірейін деп тұрғаным формула түрлендіру. Егер де бізде формуламыз пропорция түрінде келетін болса, міне мына бірінші түйінде, ол кезде крестик қылып көбейтеміз, яғни А мен Д, С мен В. Міне, А мен Д, С мен В көбейтеміз. Мысалға, мынандай жағдай келетін болсын. Л, И, мысалға, МВ квадрат бөлінген 2, тең, мысалға, KX квадрат бөлінген 2 болатын болса, енді мысал ретінде көрсетіп атырмын, бұл кезде MV квадратқа 2-ні көбейтеміз, KX квадратқа 2-ні көбейтеміз, сонда крестик қылып көбейтеміз, да? Түсінген шығармыз. Әрі қарай, бұл бізде пропорция деп аталады, бұны жаттап аламыз балалар. Келесі, екінші тәсіл, енді егерде бөлшектің астында бізде осындай келіп екінші вариант, бөлшектің астында бізде бірдей сандар келетін болса, бұл сандар балалар қысқартылады да, бізде бөлшектің алымын теңестіре саламыз. А тең В көбейтілген С деп. Бұл екінші жағдай. Тура жаңа бірінші жазғандай мысалға LE квадрат бөлінген 2 тең SU квадрат деген жағдай келген кезде, осы жерде екілерді қысқартып, бөлшектердің алымдарын теңестіре саламыз. Яғни LE квадрат тең SU квадрат. Әрі қарай осы жерден керекті физикалық шамамызды таба береміз. Бұл екінші жағдай. Үшіншісінде енді балалар осы үшіншісін жаттап аламыз. Мына қағиданы жаттап алыңдаршы. Қасындағысы астына, қалғаны үстіне деген. Қазір мен бұны түсіндіремін. Мысалға, егерде мынандай физикалық шамалар А, В, С көбейтілген тең X, Y, Z келетін болса, осының қасында кез келген физиканың шаман біз табуымыз керек. Мысалға, мына жағдайда А-ны табайық. А-ны тапқан кезде бұның А-ның қасында не тұр? А-ның қасында В және С тұр, я? Олай болса, осы В, С бөлшектің астына кетеді. Яғни А тең, қалғандар үстіне, қалғандары X, Y, Z. X, Y, Z бөлшектің үстіне кетеді, ал V, S бөлшектің астына түседі. Яғни қасындағысы астына, қалғандары үстіне деген қағыдан жаттап алайық. Мысалға балалар, осының ішінен осы Y-ті тауып көрекші. Y-тен, Y-тің қасында не тұр? Y-тің қасында X тұр, және Z тұр, я? Міне,
x-ті және z-ті тұр. Олай болса, қасындағы физикалық шамаларды астына түреміз, x көбейтілген z деп, ал қалғандар үстіне түседі. Яғни теңдікте қалғандары a бар, v бар, s бар. Ол бөлшектің үстіне кетеді. A көбейтілген v көбейтілген s деп. Мысалға, мынандай бір теңдікті қарастырайық. Дәл осы мындаған l и квадрат тең су квадрат бір ұқсап тұр, осы жерде біз l-ді табайық. L дейміз да, l тең, бұның қасында не тұр? Бұның қасында и квадрат тұр. И квадрат астына кетеді де, қалғандар үстіне. Теңдікте қалғандары s бар және u квадрат бар. S u квадрат екен. Міне, біз осылай l-ді тауып аламыз. Ал енді дәл осы теңдіктен біз s-ті табайықшы мысалға. S-ті табайық. S квадрат. S-ті тапсақ, S-тің қасында не тұр? S-тің қасында U квадрат тұр. U квадрат астына түседі де, қалғандар үстіне кетеді. Қалғандары L көбейтілген E квадрат. Міне, балалар, формуланы физикада осылай оп-оңай түрлендіруге болады екен. Бұны біз жаттап аламыз. Қасындағысы астына, қалғандар үстіне. Бір мысал келтірейік. Мысалға, F тең K Q1 көбейтілген Q2 тең R квадрат деген. Осы жерден біз Q1 табайық. Q1. Қасындағысы не тұр? Қасында K тұр және Q2 тұр. Олай болса, қасындағылардың бөлшектің астына жібереміз. K көбейтілген Q2 деп. А теңдіктегі қалғандар, қалған физикалық шамалар бөлшектің үстіне кетеді. Қалғаны қайсы бізде? Қалғаны R квадрат пен F екен. F көбейтілген R квадрат. Тағы да бір мысал. Мысалға F тең kx болатын болсын. Осы жерден біз x-ті табуымыз керек болады. x-тің қасында не тұр? x-тің қасында k тұр. Яғни қасындағысы астына кетеді, қалғаны үстіне кетеді. Міне осылай физикада формуланы оңай түрлендіреміз. Бұны жаттап аламыз. Қасындағысы астына, қалғаны үстіне дегенді. Кетті, келесі енді. Мынандай жағдай болып қалады. Бөлшектің бөлімдегі дүниені табуымыз, физикалық шаманы табуымыз керек болғанда, ол кезде не істейміз? Ол кезде мысалға біз мына формула берілетін болсын. Осы жерден біз Z-ті табуымыз керек болады. Z-ті аламыз да, A-ның орнына лақтыра саламыз да, A-ны Z-тің орнына қоя саламыз. Болды, осылай біз Z-ті табамыз. Міне, Z-те, яғни бөлшектің алымы өзгермейді, тек қана Z-пенен A екеуі орнына ауыса салады. Мысалға, F-те G, M1 көбейтілген m2 бөлінген r квадрат болатын болсын. Осы жерден біз r-ді табайықшы табатын болатын болсақ, r квадрат мына екеуін орнын ауыстыра саламыз. R квадрат тең дейді, f-ті бөлшектің астына жібереміз, қалғандары сол күйі өзгеріссіз қалады. M1 көбейтілген m2 деп. Сонымен бұл бізде 4-ші шарт жаттап аламыз. Енді 5-ші шарт, егер квадрат болса ше дейді. Міне, мына формуланы жазайық. F тең G M1 көбейтілген M2 бөлінген R квадрат. Осы жерден біз R квадрат табуымыз керек. R квадрат деп жаңа айттым мен. F-ті R-дің орнына қоя саламыз деп. F дейміз де, қалғандарын көшіріп жаза саламыз деп. Бірақ бізде формулада квадрат тұр ғой балалар. Квадраттан құтылуымыз үшін теңдіктің екі жағын да, бұл математика курсынан берілесіздерге, екі жағын да түбірге аламыз. Сол кезде бізде мына жердегі квадрат пенен түбір жойылады да, r-дің өзі шығады. Міне, бізге осы керек болып тұр. Квадраттан жойылуымыз керек. Сөйтіп r тең дейміз де, ал мына жерде g-дің квадраты жоқ, m1 мен m2-нің немесе f-тің квадраты жоқ, бұлар сол күйі түбірдің ішінен шықпай қалады. Сан мәндерін кейін орнына қойғаннан кейін шыққан санды түбірден шығара саламыз. Балалар, физикада мысалға өте үлкен және өте кішкентай өлшем бірліктер болады. Мысалға 0 бүтін 0 0 0 0 1 2 3 4 5 6 деген сандар, немесе мынандай сандар, немесе мынандай сандар болатын болса, бұндай сандарды физикада қысқартып жазуымызға болады. Яғни мына нөлдерін шұбыртпай, бұндай сандарды қысқартып жазамыз физикада. Мына жерде қараңыздар, 3 қоя, бірінші 3 деп жазып аламыз да, 3-тің алдында қанша 0 бар санаймыз? 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-еу, 7 0 бар екен, е? Оны біз бүйтіп жазамыз. 10-ның минус 7 дәрежесі деп. Себебі балалар, егер де бұл кішкентай сан ғой, кішкентай сан, егер нөлдері сандардың алдында келетін болса, ондай сандар кішкентай сандар деп айтылады. Бұл математика курсынан берілген 0 бүтін
көп сандар болатын болса, ол кезде 3 дейміз да, көбейтті 10-ның минус 7 дәрежесі деп жазатын боламыз. Енді үлкен сандар болатын болса, мына жерде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 0, ол 10 дейміз да, мысалы алғашқы 10-ды алып алайық. 10 дейміз да, 10-нан кейін қанша 0 бар? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 0 ма? Значит, 10-ның плюс 6 дәрежесі деп жазамыз. Үлкендер үлкен болатын болса плюс жазамыз, кіші болса минус жазамыз. Мына жерде мысалға 10-ды алып алайық. 10-ның өзін жазамыз да, 10-нан кейін қанша сан бар? 0 бар. 1, 2, 3. Көбейту 10-ның 3 дәрежесі деп. Немесе қараңыздар, 0,02 болатын болса, 2-нің өзін жазамыз да, 2 дейміз да, көбейту 10-ның 2-нің алдында қанша 0 бар? Кішкентай сан ғой, 0,100-ден 2 деген сөз. Значит, кішкентай сан болса, минус 2 деп жазамыз. Яғни, сандардың алдында қанша 0 болатын болса, санның өзін жазып, көбейту 10-ның қанша 0 бар, сонша дәрежесі түрінде жазамыз. Егер үлкен сандар болатын болса, мысалға 300 болатын болса, яғни бірінші мына санның өзін жазамыз, 3 көбейту, одан кейін қанша 0 бар, сол 0-ді 10-ның 2 дәрежесі деп жазамыз. Бұл бізде үлкен және кіші сандарды ақшамдап жазу деп аталады. Сонымен қатар, балалар, енді өлшем бірліктердің қысқаша атаулары болады екен. Мысалға, ұзындықтың өлшем бірлігі метр ғой. Ұзындықтың өлшем бірлігі метр. Олай болса, кей кездер мынандай жағдай болатын болады. Осы метр деген тіркестің алдына к, яғни километр, немесе м, миллиметр деген мынандай әріптер тіркесіп жазылады. Әрбір өлшем бірліктердің үлкен өлшем бірліктері және кішкентай өлшем бірліктері бар. Мынан қараймыз. Мына кестеде. Егер де өлшем бірлік негізгі өлшем бірліктердің алдына, мысалға, гектометр болатын болса, ол жүздік деген мағынаны білдіреді. Немесе километр болатын болса, ол мыңдық деген мағынаны білдіреді. Бұлар үлкен өлшем бірліктер. Мысалға, мегаметр болатын болса, ол миллион деген мағынаны білдіреді. Егер де бізде бір мегаметр берілетін болса, ол миллион метрге тең деген сөз. Миллион, бір, екі, үш, төрт, бес, алты метрге деген сөз. Сонда бұл жердегі мынау мега деген тіркес, ол миллиондықты білдіреді. Дәл сол сияқты 10-ның 9 дәрежесі болатын болса, ол гига деген мағынаны білдіреді. Солай кете береді. Мынау метрдің орнында басқа да тіркестер тұрады. Мысалға, грамм деген, килограмм деген сияқты, әтер кило, гекто, дека деген өзінің сәйкесінше кесте бойынша жаңағы белгіленуі болады. Бұл бізде мынау үлкен сандар болып табылады. Ал енді сонымен қатар бөлінетін өлшем бірліктер бар, яғни бар кіші сантиметр. Мысалға, деци деген ол 0,01 деген сөз. Егер де дециметр болатын болса, мысалға 1 дециметр болатын болса, 1 дециметр деген сөзіміз ол 0,01 метр деген сөз. 0,01 метр. Немесе деци деген 10-ның минус 1 дәрежесін білдіреді ғой, 1 көбейтілген 10-ның минус 1 дәрежесінде метр деп жазаламыз. Сонымен балалар, бұдан кейін кез келген өлшем бірліктердің алдында тіркестер болатын болса, осындай қысқаша тіркестер болатын болса, оны негізгі өлшем бірлікке айналдырған кезде осы кестелерге қараймыз. Мысалға, 5 сантиметр болатын болса, санти дегенді кестеден көреміз, яғни S деген іздейміз кестеден, ол 0,101 немесе 10-ның минус 2 дәрежесіне тең деген сөз. Олай болса, 5 көбейтілген санти нешеге тең? 10-ның минус 2 дәрежесіне қой, 10-ның минус 2 дәрежесі деп метрге айналдырып аламыз. Микро, мысалға, 10-ның минус 6 дәрежесіне миллион есе кіші деген сөз. Сол сияқты, 10-ның минус 12 дәрежесінде пико, егер де бізде мысалға 6 пико фарад берілетін болса, фарад енді ол сыйымдықтың өлшем бірлігі, алдағы тақырыпта өтеміз, пиконы қараймыз. Ол мысалы 6 пико фарадты фарадқа айналдыруымыз керек қой. Пиконы кестеден көреміз да, ол 10-ның минус 12 дәрежесіне тең, олай болса 6 көбейтілген 10-ның минус 12 дәрежесіндегі фарад деп жазатын боламыз. Осылай біз негізгі өлшем бірліктерге айналдырамыз.
Негізі балалар бұл кестедегі, яғни мынау алдымызда көрсетіп тұрған осы кестені біз міндетті түрде жазу жаттауымыз керек. Яғни ол автоматты түрде есеп шығарған кезде қолдануымыз керек. Балалар, енді біз жылдамдықтың өлшем бірлігін үлкен өлшем бірлік берілсе, кішкентай өлшем бірлікке, немесе кішкентай өлшем бірлік берілсе, үлкен өлшем бірлікке айналдырамыз. Мысалға, километр сағатты біз метр секундқа айналдыруымызға тура келетін болса, метр бөлінген секундқа айналдыруымызға керек болса, метр бөлінген секундқа. Мысалға, 36 километр сағатты метр секундқа айналдыруымыз керек болады. Ол үшін берілген мәнді 3.16-ға бөле саламыз. Осыны жаттап аламыз. 36-ны 3.16-ға бөлетін болсақ, бізде 10 болады екен. Яғни 10 метр бөлінген секунд. Немесе, 72 километр сағатпен есеп берілетін болса, 72-ні 3.16-ға бөлетін болса, бізде 20 шығады. Яғни 20 метр бөлінген секунд. Солай километр сағатты метр секундқа айналдырамыз. Немесе есеп метр секундпен берілетін болса, наоборот, көбейтеміз. Мысалға 10 метр секундты біз километр сағатқа айналдыруымыз керек болатын болса, бұл жерде уже 3.16-ға көбейтеміз. 10-ды 3.16-ға көбейтсек, бізде 36 километр сағат болады. Мысалға 30 метр бөлінген... Мысалға, 30 метр секундты біз километр сағатқа айналдыруымыз керек болатын болса, 30-ды 3.16-ға көбейте саламыз. Осылай айналдырамыз. Сонда бізде 30-ды 3.16-ға көбейтетін болса, 108 километр сағат болады екен. Келесі балалар, енді дәрежемен жұмыс. Егер де бізде физикадан негізі көбінесе ондықтарменен дәрежесі беріледі. Мысалға, кез келген санның, яғни А санының А деп отырамыз, енді ондық қой. Негіздері, мынау А деп отырғанымыз негіздері. Негіздері бірдей болып екеуін көбейтетін болса, ол дәрежелері қосыла салады. Физикада көбінесе ол ондықпен беріледі. 10-ның мысалға 8 дәрежесі, көбейтілген 10-ның 2 дәрежесі деген сияқты. Сол кезде 1 10-ды жазып, дәрежелерін қоса саламыз. Яғни 8-ге 2-ні қоссақ 10 болады. Көбейті болған жағдайда қосамыз, ал бөлу болған жағдайда, мынау бөлу деген мағына білдіреді, бөлу болған жағдайда 8 бөлінген 2 болса, яғни мына санды ала саламыз. 1 10-ды жазып, дәрежелерінен, яғни 8-ден 2-ні аламыз. Сонда ол 10-ның 6 дәрежесі болады. Бұны да жаттап аламыз, яғни формуласын түсіндірмек қойын, бұлай жазайын, 10-ның А дәрежесі көбейтілген, 10-ның Б дәрежесі болатын болса, 10-ның А қосылған Б болады. 10-ның А дәрежесін 10-ның Б дәрежесіне бөлетін болсақ, 10-ның А бөлу, ой, кешіріңдер, А алынған Б дәрежесі болады. Енді математика курсынан минус пен минус, плюс пен плюс өздерің білетін шығарсыңдар. Мысалға, минус пенен минус көбейтілетін болса, ол бізде плюсті береді. Көбейтілетін немесе бөлінетін болса, минус пенен плюс көбейтіліп немесе бөлінетін болса, ол бізде минусті береді. Және әрі қарай, осы екен, жаттап аламыз, қазір бір мысалдар келтіремін. Мысалға, 10-ның 5 дәрежесі көбейтілген, 10-ның минус 1 дәрежесі болатын болса, 10-ның 5 дәрежесі, мына екеуді қосылады да, қосу минус 1. Ал жақшаның шартында плюс болса, жақшаның ішіндегі минус өзгермейді да, 5-тен 1-ді ала саламыз, яғни 10, 5 алынған 1 болады да, 10-ның 4 дәрежесі қалады. Егер де біреуі, мысалға, екеуде минус пен минус 5 көбейтілген 10-ның минус 6 дәрежесі болатын болса, олай болса 10-ның екеуі қосылады да, үлкеннің таңбасы жазылады. Минус 5 плюс минус 6, яғни 10-ның минус 5 минус 6, ол 10-ның минус 11 дәрежесі болады. Және егер 10-ның
көбейтуде солай, көбейтуде де солай, бөлуде де солай. Оның тағы қандай мысал? Оның мысалға минус 5 дәрежесі бөлу, оның минус 6 дәрежесі болатын болса, балалар естерінде болсын, бөлшектің бөлімінде минус болатын болса, оны әрқашында плюс деп есептейміз. Сөйтеміз да минус 5 плюс 6 болады. Қазір оны түсіндірем. Оның минус 5 дәрежесі бөлу, оның минус 6 дәрежесі бөлу, ол минус дегенді білдіреді. Олай болса, оның минус 5 дәрежесі минус, минус 6. Жақшаның сыртында минус таңба болса, математикалық курсынан белгілі жақшаның іші плюске айналып, бізде оның минус дәрежесі плюс 6 болады. Ал енді минус плюс, ол үлкеннен кіші салынады да үлкеннің таңбасы қойылады. Оның 6-тан 5 алсаң 1 болады, үлкеннің таңбасы бізде 6-ның алдында плюс, ол 1 болады. Яғни ол 10-ға тең болады. Бұны біздер математика курсынан, бұны қазір жеке-жеке тоқтамаймыз, бірақ алайда бұл ең важный, қажетті білетін дүние, сол себепті математика курсына міндетті түрде осыны жақсылап біліп алатын болыңыздар. Сонымен соңғы біз тақырыпшамызға келіп тоқтадық, есептердің берілгенін жазу. Балалар, енді бұл бәрімізге мектеп курсынан жаңағы 7-ші, 5-ші, 4-ші класстардан белгілі сендерге. Кез келген мәселе есепті шығарған кезде ең бірінші берілгені деп жазамыз. Берілгені. Одан кейін сызамызда хбж деген қазір түсіндіріп өтем. Одан кейін сызып формуласы басы, одан кейін сызып шешуі деп жазатын боламыз. Бұл бізде физикада алгоритм болып табылады, яғни есептің берілген жазудың алгоритм болып табылады. Егер бізде есепте жүрілген жол берілетін болса, яғни 12 километр болып, сонымен қатар уақыт берілетін болса, 2 секунд болатын болса, дене табу керек, дененің жылдамдығын табу керек. Халықаралық бірліктер жүйесінде жаңа мен сіздерге алдыңғы сабақта алдыңғы нелерде түсіндірдім, пункттарда түсіндірдім. Яғни халықаралық бірліктер жүйесі дегеніміз барлық берілген физикалық шамаларды негізгі өлшем бірліктерге келтіріп аламыз. Жолдың негізгі өлшем бірлігі бізде километр, олай болса 12 километрде бізде 12 мың метр. Кило деген тіркес мыңдықты білдіреді. 12 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесіндегі метр, немесе 12 мың метр деп жазамыз. Уақыттың өлшем бірлігі секунд, бұл сол күйі 2 секунд болып қалады. Енді формуласы. Балалар, жылдамдықтың табудың формуласы V тең жүрілген қашықтықты уақытқа бөлесе аламыз. Сонда бізде жүрілген жолымыз нешеге тең екен? 12 километрге. Біз оны халықаралық бірліктер жүйесіне айналдырдық, яғни 12 мың метрге тең екен. 12 мың 1, 2, 3, 0 метрді бөлесе аламыз 2 секундқа. Уақытымыз бізде нешеге тең? Уақытымыз 2 секундқа тең. 2 секундқа бөлеміз. Сонда бізде 6 мың болады екен. 6 мың метр бөлінген секунд. Енді бұл қосымша айтып жатырмын, берілген осылай осы түрде жазып үйренеміз. Кейін ЖУПТ-ға дайындалған кезде бірлесе есептеуді үйренеміз. Яғни бірлесе есептеу дегенде жаңағыдай тек былай хбж деп жазбай бірлесе формулаға салып шығарып кетуді үйренеміз. Бірақ алдында бұл енді зиян артықтық болмас, яғни есептің берілгенін жазудың алгоритмін білетін. Кейбіреулер негізі осы алгоритм жазуды білмейді, сол себептен сіздерге оқушылар көрсетіп жатырмын.